Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Бүгін міне сіздерге адай күйін толық үйрететін боламын. Мән беріп тыңдаңыздар, түсінікті қылып айтамын. Ал егер түсінбей жатсаңыздар, пікірге, комментарийге жазыңыздар. Бірінші, екінші пернені басамыз, міне сандар арқылы үйренеміз. Ең оңай тәсілмен сандарын айтып отырамын, қағысын қараңыздар. Төмен жібереміз, жоғары, төмен жібереміз, қайттан төмен, жоғары, жоғары, сосын ашық. Төртінші қағыс, яғни ашық. Сонда түсінікті болды, басынан бастап. Та, та. Екінші пернені басамыз, басында. Та, та. Төмен, жоғары, төмен, жоғары, жоғары, ашық. Қайттан та жібереміз, қайталау. Екінші перне та. Міне сызықтың дәл алдынан басамыз, екінші пернені. Жалғастырайық. Қайталаваттық қой. Сосын төмен, жоғары, жоғары. Сосын үстінен де екінші пернені басамыз. Жоғарыға болады. Жауып жібереміз төртінші қағыста. Сосын екеуін ұстап тұрамыз да үстінен үшінші пернені бұлай тартамыз. Жібереміз. Қайттан қағысы бұлай төмен. Мынаны жібереміз, жоғары, қайттан төмен, үшеуін бірге басып тұрамыз. Екі, үстінен сосын қасында үш. Сосын жібереміз, қайттан көрсем, үшеуін басып тұрамыз да төмен, үшінші пернені жібереміз, жоғары, қайттан басамыз, төмен, жібереміз, жоғары, жоғары. Сосын екінші перне қалып қояды астында. Сосын қағыстарын қарап отырыңыздар. Қайталау, сосын екінші перне қалып қояды. Ары қарай. Енді сіздерге айтқым келгені, бұл қазір видеодан сандарын айтып отырсам, сандары өте көп, яғни ұзақ күй ғой. Басында жаймен жеп тартып, содан кейін бірте қол жаттықса, жылдамдықты қосуға болады адай күйіне. Қатты бір қиын күй емес, бірақ тез тарту қиындау. Бұлай сандарын жаттап алуға болады, тартып отыруға. Енді мен сіздерге қалай үйретемін? Мен сіздерге арнайы сандарын қағазға жазып берем. Кім үйренгісі келеді, кім сандарын алғысы келеді, WhatsApp-ға жазыңыздар. Мен сіздерге дайындап берем сандарын, қай жерде қандай сан, сол қағазға қарап сіздер тарта аласыздар. Мысалы, жаңағыдай тәсілмен ғой, басындағыдай. Мысалы, астында 2 деп жазып қоям. 2 тұрады астында, үстінде 0. 0, яғни ешқандай пернені баспаймын деген сөз. Сосын үстінде қағысы тау сияқты белгі. Төменге деп тұрады. Төменге деген белгі ол тау сияқты болады. Яғни қағысты төменге тартамыз деген сөз. Осылай бір қағыс болады, мысалы. Жібереміз. 0 мен 0. Ешқандай пернені баспаймыз. 0 болса, үстінде 0 болса, үстінен баспаймыз. Астында 0 болса, астынан да баспаймыз. Мысалы, жоғары болса, ағылшынша V әрпі болады. Бұлай тартамыз. Ағылшынша V әрпі болады, егер жоғары қағыс болса. Жоғары қағыс солай белгіленеді. Шадасып кетпеңіздер. Солай түсінікті қылып жазып берем.
яғни үсті мынау асты. Тартатын қылы мынау үсті, мынау асты. Үстіңгі сан, астыңғы сан деп бөлінеді пернелер. Бірінші пернеден басталады. 1, 2. Міне үсті, екінші перне асты. Үстінде жазылса үстінен басасыздар, астында жазылса астынан. Сызықтың дәл алдынан басамыз ғой, саусақтың ұшымен. Қаттырақ басамыз дыбыс шығу үшін. Басында қағыс қағу қиын болып жатса, енді адай қиын болып жатса, оңай әндерден бастасаңыздар да болады. Мысалы, анашым әні бар. Бұлай бас бармақпен. Басында қиын болса дегенім ғой. Бірте-бірте қағысқа көшуге болады. Енді адайды мен қалай үйретем? Жаңағы қағаздан қалай тарту керектігін айттым, міне. Жаңағыдай үстінде астында сандар жазылып тұрады, сосын қағысы. Сол бойынша қандай сан тұр? 2 тұрса 2-ні ұстайсыздар да төменге тартасыздар мысалы. Сосын келесісін қарайсыздар. 0 мен 0 болса, ешқандай перне баспайсыздар, жоғарыға тартасыздар. Дәл солай кете береді. Үстінде астындағы сандарды жаттап, көп тартып, жаттап аласыздар қағаздан. Қайта тарта берсеңіздер жатталады қағаздан. Сөйтіп күйді жаттап аласыздар. Жаттау үшін көп қайталау керек. Сол кезде жатталады. Қашан жатталғанша тарта беру керек, жалықпай. Енді сандарын мен жазып берем. Қазір видеода айтып отырсам, сандар өте көп. Мен басынан аяғына дейін жаймендеп тартып көрсетейін. Қосымша осы видеодан қарайсыздар. Қағазын алам десеңіздер, комментарийге жазыңыздар, номер қалдырам, сосын WhatsApp-тан менен сатып ала қоясыздар тиімді бағада. Енді басынан бастап тартайық жаймендеп. Жерлерінде 5, 7, 5, 3 мысалы әртүрлі сандар, тек қана сандар беріледі. Сандарды басып отырасыздар. Қиын жер жоқ ешқандай. Түсінбей жатсаңыздар сұрай беріңіздер. Қайталау. Сосын қағыстарын да жаттау керек, сосын сандарынан бөлек. Қағыстары да маңызды. Мысалы, төменге тарту керек болса, жоғары тартып берсеңіз, басқа музыка шығып кетеді. Сондықтан қағыстарын да жаттау керек. Бірақ көп тарта берсе жатталып қалады, өзіне өзі қиын емес жаттау. Қол үйреніп қалады да, сосын өзіне өзі бірден тез қол біліп отырады қандай қағаз екенін. Жаңа 2 рет тарттық қой, мен содан кейін.
түсеміз. Міне мына саға жағы аяқталып жатыр. Қазір үстіне қарай көтерілеміз. Сосын басындағын қайталау. Мына сосын бір соңғы бөлім бар. Мынадай басқаша жаңа бөлім, яғни 7 мен 5 саны. Екі-екіден тартамыз. Арасында кішкене тез тартып кетіп жатырмын. Негізінде жаңағы қосатын жерлерін қосып тарту керек бірге, түсінікті болсын деп жаңағы музыкасымен қосып тартып жатырмын. Музыкасын шығарып кейбір жерлерін. Түсінбей жатсаңыздар комментарийге жазыңыздар, қай жері түсініксіз. Енді сандарын жаттайсыздар, қиын сандар. Астыңғы жағының сандары өте көп. Бірақ бір жаттап алсаңыз оңай болады. 16, 17, 14, 16, 17 жерлерінде сондай сандар бар. Қағазын жіберем, сызбасы керек болса комментарийге жазыңыздар, тиімді бағада берем. Ал сәттілік баршаңызға. Сосын бұдан бөлек басқа да әндердің сандары бар. Мысалы, домбыраны ең алғаш 0-ден бастайтын адамға бұл адай күйі қиын болады, өте қиын болады. Сондықтан басында жеңіл әннен бастасаңыз болады. Сосын бірте-бірте жеңіл әндер, күйлер, сосын орташа, сосын жаймендеп адайға көшу керек.
бірден болмайды олай. Қол үйреніспей қалады бірден тартса. Қазір енді ең алғашқы үйренуге міне мынадай ән бар. Мысалы, Анашым деген ән бар. Танымал ән. Тек міне алғашында қағыс қиын болса, бас бармақпен тартып отырсаңыздар болады міне. Былай. Қолдарыңызды былай қойып қоясыздар да міне. Тек бүйтіп шертіп отырасыздар ғой міне. Мысалы, бір рет шертсем, міне бір қағыс сияқты есептеледі. Міне. Бұл бір рет шерту міне. 7, 5, 3. Тек сандарды санайсыздар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деген сияқты. Шет жүрсем, сөзмен қосып айтсаңыздар тамаша болады. Шет жүрсем, сағынарым. Сандар 7, 5, 3, 2, 3, 2, 0. Әрі қарай сандарын айтпаймын. Әрі қарай керек болса комментарийге жазыңыздар. Шет жүрсем сағынарым, жалықсам шағынарым. Сосын анашым, анашым бір өзіңсің табынарым. Анашым жалғыз сен, алдымда ұзақ жүрсен, жүрегім жыр толғайды деп әрі қарай кетеді. Бұдан бөлек сосын Ақ бантик әні бар. Мен қазақпын әні бар. Жақсы адамдарым әні бар. Қандай ән керек комментарийге жазыңыздар. Ешқандай қиындық жоқ, тек сандарын басып отырасыздар. Мен қазақпын. Алғыс әні бар. Одан бөлек қандай ән бар? Алғыс. Қазақ осы бар. Көптеген әндердің сызбасы бар енді. Ал кім үйренгісі келеді, комментарийге жазыңыздар. Түсінбеген сұрақтарды жазыңыздар. Жауап беретін боламыз. Видео ұнаса пікір жаза кетіңіздер. Каналға жазылып қойыңыздар. Тағы да видеолар шығатын болады. Қоңыраушаны басып қойсаңыздар, видео салған кезде бірден келіп тұрады. Ал баршаңызға сәттілік. Сызба керек болса комментарийге жазыңыздар.